Енді бірінші мәселе товарыңызды артық мақтамау. Егер сіз товарыңызды мақтап жатсаңыз, затыңызды, және сол айтып жатқан нәрселеріңіз сіздің затыңызда табылмайтын болса, онда істеп жатқан ісіңіз харам болып есептеледі, себебі сіз жалған сөйлеп жатсыз. Егер сіздің сол сөзіңізге сеніп, соның негізінде әлгі адам сізден затты сатып алып жатса, бұл бір жағынан жалған сөйлеу, екінші жағынан әлгі адамға жасап жатқан зұлымдық болып есептеледі. Егер сіздің сөзіңізді қабылдамайтын болса, онда сіз Алла Тағала алдында жалпы жалған сөйлеген адам болып есептелесіз. Ал енді товарыңызда, затыңызда бар нәрсені айтып мақтайтын болсаңыз, және ол нәрсе көрініп тұрған болатын болса, онда имам Мухаммед-ұл-Ғазали рахмаһуллаһ бұны хазаян дейді, яғни бос сөз деп айтады. Бос сөз дейді. Неге? Себебі ол көрініп тұрған нәрсені айту бұл орынсыз сөз болып есептеледі. Яғни мысалы бағанағы біреу алма сатып жатса, мен қараш, мен алмам сары деп, оның алмасын сары екенін көріп тұр. Ол алмам салмандай деп тұр. Ол нәрсені ол біліп тұр. Енді ол бұл бос сөз болып есептеледі дейді. Тек қана егер мысалы сол заттың бір қасиеттері болатын болса, бір ерекшелігі болатын болса, оны адам қарағанда біле бермейтін болса, сол кезде сол нәрселерді айтып, оның ерекшелігін көрсетуге болады деді. Және сол нәрселерді айтып жатқан кезде адам ешқашан ант ішпеу керек дейді. Бұл мынау араб елдерінде, енді түрк халқында бар ма білмеймін, бірақ араб елдерінде осы сауда сатықта «Уллахи, уллахи» деген сөзді саудагерлер көп қолданады. Имам Абу Хамид аль-Ғазали рахмаһуллаһ айтады, егер ант ішіп жатқан кезде жалған ант ішіп жатса, онда оның анты «Әл-Ямин әл-Ғамус» дейді. «Әл-Ямин әл-Ғамус» болып есептеледі. «Әл-Ямин әл-Ғамус» дегеніміз жалпы ант ішкен кезде жалған ант ішу. Мысалы, болған нәрсені болмады деп, болмаған нәрсені болды деп, немесе әлгі затында жоқ нәрсені айтып, соған ант ішу, бұны «Ямин ғамус» дейді. «Ғамс» сөзі араб тілінде «тығу, батыру» дегенді білдіреді. Яғни оның анты өзінің иесін тозаққа, тозақтың отына тығады, тозақтың отына батырады деген сөз. Сол үшін де адам ешқашан жалған ант ішпеу керек. Енді бізде жалпы ант ғұламаларымыз екі түрге бөледі. Біріншісі болашақтағы нәрсеге, яғни бір нәрсені істеймін немесе істемеймін деп ант ішу. Егер сіз істеймін немесе істемеймін деп ант ішетін болсаңыз, сол нәрсені бұзып қоятын болсаңыз, онда Құранда Алла субхана ва тағала айтады: «Факаффаратуху», оның кафараты итъаму ашрати масакин, 10 мискінді тамақтандыру, немесе аукисватухум, немесе киіндіру 10 мискінді, немесе аутахриру рақаба, құл азат ету. Фамаллам яжид фасиаму саласати айям, кімнің бұл нәрселерге шамасы келмесе, онда 3 күн ораза тұтсын дейді. Бұл егер сіз бір нәрсені істеймін немесе істемеймін деп ант ішсеңіз. Егер істеймін немесе істемеймін деп ант ішкен кезде, мысалы, антыңыз сізге міндет болған нәрсені тастатуға алып келетін болса, онда ол антты бұзу міндет болады. Антты бұзу міндет болады. Және сондай-ақ бір харамды істетуге алып келетін нәрсе болса, онда ол антты бұзуға да сіз міндетті боласыз. Мысалы, бір ағайын туысқаныңызға өкпеледіңіз, немесе бауырыңызға өкпеледіңізде, «Уллахи, мен өмірімде онымен араласпаймын» дедіңіз. Сіз ант іштіңіз. Бұл жерде сіз антыңыздан бас тартуыңыз керек те, оның каффаратын орындауыңыз керек. Каффаратын орындауыңыз керек. Ал енді өтіп кеткен нәрсеге адам ант ішетін болса, мысалы, бір нәрсені істеді, бірақ «Уллахи, істемедім» деді, немесе істемеген нәрсесін «Уллахи, істедім» деді, немесе бағанағы мынау товар «Уллахи, мына жақтыңкі» деді, ол басқа жақтыңкі, немесе бұл товар мынандай сапада деді, ол негізінде ант ішті, солай негізінде басқа сапада. Бұл кезде бұның істеген ісі бұл «Әл-Ямин әл-Ғамус» деді. Яғни сол ант ішушіні тозаққа батыратын ант болып табылады, және бұл үлкен күнәлардан Алла тағаланың алдында. Ал егер айтып жатқан сөзі рас болатын болса, онда ол сол бұл бір дүниелік нәрсе үшін Алла Тағаланың есімін қолданған болып есептеледі дейді. Бұның ісі де дұрыс емес, себебі адам өзінің затын өткізу үшін, яғни бұл дүние деген сондай бір болмашы нәрсе, соны өткізу үшін Алла Тағаланың
есімін, яғни ұлы есімді пайдалану бұл дұрыс емес дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямнан имам Бухари және Муслимдерде хадис келеді. Әл-ямин әл-кәзиба мунфиқатун лис-силъа мумхиқатун лил-бараке. Жалған ант мунфиқатун лис-силъа, яғни сіздің затыңызды өткізеді, өтуіне себеп болады, бірақ мумхиқатун лил-бараке, оның берекетін жояды дейді. Ол нәрседен сізге ешқандай береке болмайды.